Оңтүстік өңірлік қолбасшылығына борышын өтеуге келген сарбаздар жауынгерлік оқуды бастады. Полигонда жас жауынгерлер алғашқы ауыр сынақтан өтті. Әскерге келгеннен бері жас жауынгерлер теория жүзінде оқыған барлық жаттығуларды мұнда іс жүзінде орындады. Теріс Ащыбұлақ полигонындағы оңтүстік өңірлік қолбасшылығының таулы қорықшы бөлімшесінің жауынгерлері алдымен атыс дайындығы, граната лақтыру жаттығуларын пысықтады, қорғаныс ұрысының негіздерін игерді, содан кейін оларда ең қиыны өтіп бара жатқан Т-72 жауынгерлік танкінің астына жатуға жіберді. Басты міндет қолдарына граната мен автоматты мүмкіндігінше тиімді пайдалану керек. Соққы беру үшін нысанаға барынша жақындау маңызды. Ең дәлелденген әдіс жаяу бронды машинаның астына жатып, оның артқы жағынан граната лақтыру. Таулы қорықшы бөлімшесінің жас жауынгерлерінің үстінен жеңіл брондалған МТЛБ әскери техникасы өтті. Механикаландырылған бригаданың сарбаздары жаяу әскердің жауынгерлік машинасының астына жатты. Олардың сабақтары көршілес Айша Бибі полигонында да болды. Сезіммен бөлісетін болсам, я қорқыныш әлбетте болды бәрімізде, бірақ оны жеңесің сарбаз болғаннан кейін. Осы үшін әскерге келдік, қызмет етуге, отанымыздағы борышымызды өтеуге. Осы полигондағы атыс жаттығу және тактикалық жаттығуларды жақсы өткіздік. Я әрбір сарбаздың бойында қорқыныш деген болады адамда, бірақ оны жеңе білу ол біздің сарбаздардың міндеті болып табылады. Және осы отанымыздағы борышымызды өтеу үшін осындай жаттығуларды үйреніп, жетік меңгеруге кірісіп келе жатырмыз. Жас сарбаздар ротасы енді мықты сарбаз ретінде бір жылдан кейін қайтамыз деп отырмыз, Құдай қаласа. Газдан қорғайтын маскаларды киіп, жаудан жасырыну үшін пластун жолағын еңсеру. Бұл жекпе-жектің элементтері. Жауынгерлер бұл негіздерді неғұрлым жақсы игерсе, олардың басқа жауынгерлік тапсырмаларының орындалуы оңайырақ болады. Иә, жас сарбаздарға бұл сабақ қиын деп ойлаймыз. Иә, қиын. Біріншіден өткеннен кейін өздерінің жаңағы қорқақшылығының бәрін жеңуге бұл сабақ өте маңызды. Әскери өмірдің дәмін енді татқан жас сарбаздар үшін бұл ерекше шара болды. Олардың есінде полигонға алғашқы шыққан мезет жақсы сақталды. Себебі нағыз жауынгерлік міндеттер, нағыз осы оқу-жаттығу барысында көрініс табады. Бұл жас сарбаздардың шыңдалып әскери өмірге бейімделуіне жасалған нақты қадам дейді басшылық құрам. Шерхан Мұратбекұлы, Дина Мухаринова, Владимир Мартыненко, Айқын Ақпарат.